Мен білгем, сенің қорқақ екеніңді. Сіз мені дұрыс түсінген жоқсыз. Мен ешқандай да қорыққан жоқпын. Тек әкем қарсы болып жатыр. Мен сені бәрі түсінбеймін. Екі күннің өмірінде сені ұрып соғып жатыр. Басың жарып тісің қағбаса да, соған дайынсың. Жүр сол көзіңді көріп, сол саған жарасады. Мен емес қой ол ағай. Айттым ғой, әкем қарсы болып жатыр деп. Сен бос белбеусің ғой. Саған мінез жетіспейді. Бар ана үйіңе тығылып отыр. Солай дұрыс болады саған. Менде де еш жоқ саған. Осыншама уақыт жұмсап жүрген. Сен адам болмайсың. Сенен ештеңе шықпайды. Бар, кет құры. Олай демеңізші. Шын айтам, ағай, мен жаттыққым келеді. Мен қумаңызшы. Онда сің мен дәлелде? Дәлелдейм. Не істеп атсыңдар? Тиіспендер. Ақшаны әкелді, кете бер. Жоқ, менде ақша. Қалай ақша жоқ? Жоқ. А? Мамам бүгін ақша бермеді. Істеп жатсыңдар. Жіберіңдер тез. Саған не керек? Бар, өз жолыңмен кете бер. Өзінше қорғай қалған қарашы. Жындысың ба? Бұл қайраттыңыз ғой. А, солай ма? Мыналарды неге қорап тұрған түсінікті болды. Жігітіңнің нанын бөліскің келмей тұр ма не? Тыңдашы. Қайраттыңыз болсаң, тіптен араласпа. Өз жолыңмен жүре бер. Бар. Мен ешқайда кетпеймін, түсіндің ба? Жіберіңдер балаларды. Не, саңырауысың ба не? Кеттетіп қой саған. Сен қалай сөйлесіп тұрсың менімен? Қалай сөйлесіп тұрмын? Сөйлеген мынамыса қайратқа жүгіріп барасың ба? Не істейсің ал? Сабақ басталғанша сенен химияны көшіріп алсам ба деп едім. Мен оны әлі жасап үлгерген жоқпын. Неге? Өй, сен химияны жақсы көруші едің. Онсыз медке қалай түсесің? Көреміз, әлі түсемін бе, түспеймін бе? Не, сен жаттығу тағы бастағансың ба? Иә. Ербол, сен неге қырсықсың? Айтқаныңнан қайтпайды екенсің. Әкең де қарсы. Темірхан да саған назар аудармайды. Қоймай жаттыға береді екенсің. Қызықсың. Жаттыққым келсе жаттығам. Мұрат, араласпашы. Оны ойлама да, Ербол. Химияны көшіруіміз керек. Жүр. Ербол, бармашы оларға. Қайраттан тағы таяқ жегің келе ма? Ербол. Қолым бос емес сияқты. Бірақ көп уақытыңды алмаймын. Ассалаумалейкем. Келген екенсің, айта бер. Бірақ ішім сезіп тұр, неге келгеніңді. Сезіп тұрсаң тіпті жақсы. Қысқасы, ұлымды мазалай бермей, жайына қалдыр. Мен ұлыңның мазасын алып жүрген жоқпын. Ол ересек жігіт, не істесе де өзі біледі. Кішкентай бала емес қой. Дұрыс айтасың, кішкентай бала емес. Ербол дәрігер болады деп шештік. Болашақ тағдыр туралы да жоспар құрып қойдық. Ал енді сенің төбелесің бар ма? Ондай болса, менің де айтарым бар. Келесіде балаңды ұрып соғып жатқанда, менен көмек сұрама. Мен де ерігіп жүрген жоқпын. Жарайды.
Ол жағын уайымдамай қой. Мен олармен сөйлесіп қойғам. Сөйлесіп қойғам дейді ғой. Сөйлескен шығарсың. Бірақ басқаларың қайтесің. Қайрат сияқтылар көшеде толып жүр. Ер азамат өзің ғана емес, жақындарын да қорғай білу керек. Ей, тиіспеңдер оған. Қайрат, кешіш, біз жай ғана. Соқырсың ба? Қайда Қайрат? Мыналарың бір жүрген пешка ғой, соқырсың ба? Қайрат емессің ба не? Онда немнеге араласпырсың, а? Жоқ, керек емес! Мара, кеттік. Мен бар еді төбелесім. Құрттың ғой бәрін. Қатты ауырды ма, Ербол? Бір жақсы ма? Шынай тұршы кішкене. Шырай Дайша, ауырып тұрған жоқ рас етім. Сен өзің кімін депсің, а? Анама сөз берді екен деп мен демей жүре алмаймын. Көрсетемес саған таяқ жеген қалай болады. Қойындаршы өтінем, Қайрат. Ербол маған көмектесті. Түсінбедім, қалай? Маған жоғарғы сыныптың оқушылары келіп тиісті. Сосын Ербол келіп қорғап қалды. Рас па? Иә, оныншы А сыныптың оқушылары Айшаға тиісіп жатыр екен, біз көріп қалдық. Жоқ, түсіндірші маған не болғанын? Мен танымаймын оларды. Мектепте ғана көргем. Сен танисың ба, Тарығым? Мара мен Руслан ғой деймін. Ербол солармен төбелесті, қорғап қалды Айшан. Мынаны қара. Олар маған ақша бермеген екі аптадан асып кетті. Енді келіп мен қызмет істесе де, бұл жерге тәртіп орнатпаса болмайды. Көрсетем мен оларға, бұл жердің қожайын кім екен. Сен сабағыңа бара бер. Ал сен Айшаға екінші орысша ма түсіндің ба? Ербол, рахмет саған. Саған рахмет, Айша. Сау бол. Жылдамдар. Жылдам. Жылдам. Жарайдың. Жарайсың. Жарайды. Бүгінгі осы жетер. Қалай ғой, бүгін дұрыс болды ма? Жаман емес. Бірақ әлі де жаттығу жасауымыз керек. Бүгінгі жаттығуды ертеңде жасаймыз. Бірақ үш есе көбірек. Үш есе? Қайтадан ба? Аға, мен бір еш алып тастайтынды бір ең тастасадым ғой. Темір қадағай, мен жекпе-жекке шығарыңыз, төбелесіп үйретіңіз. Жекпе-жек? Осы саған жекпе-жек керек, қане? Кеш! Іштен өтпейді, қане? Опа! Қане? Жарайды! Жарадың бала. Осылай сені қарсыласат деп ойламай едім. Әбден шаршаттың шалды. Сіз де мені таңғалдырдыңыз. Басында тап бергенде, мына кісі бір түрлі ма деп ойлап қалдым. Сосын соңына қарай, нағыз жаттығудың басталғанын түсіндім. Күшті болды ғой. Кешегі жаттығуымыз бүгін жаттығу қарағанда, оңшық боп көрінген шығар саған, а? Ербол, есіңде болсын. Қарсыласыңа шабуыл жасау үшін, әуелі қорғана білу керек. Түсіндім, ағай. Енді екеуміз жаттығамыз.
Мен сенің бапкерің болам. Сенімді ақтадым. Өкін бейсі ағай. Сеніміңіз ақтайып. Қане? Дұрстап. Қане? Мен бүгін Темірхан екеуінің жекпе-жегін көрдім. Рас па? Қалай екен? Шын айту керек. Жақсы төбелестің. Мойындайым. Жақсы нәтиже. Рахмет, әке. Менен сенің жаттығу жасағаныңа кедергі жасамаймын. Мен саған келісімімді бердім. Қуаныштым. Тек күш жігерімді ешқандай жаман іске жұмсамаймын деп, бірінші болып ешкімге тиіспеймін деп, сосын ана балаларға соп біреуді қорқытпаймын деп уәде бер. Уәде берем, әке. Темірханнан үйренгенің барлығын тек игі істерге пайдаланатын бол. Осыдан бастап мен ешкімге зиянымды келтірмеймін. Мен сені әрдайым қорғап жүретін бал. Мен тұрғанда сен ешкім ренжітпейді. Ешкім. Айша сәлем, мен сені күтіп тұрғам. Не үшін? Бекер күттің мені, Ербол. Айтайын дегенім, мен енді Осман Темірханның өзі жаттықтыратын болам. Қуаныштымын сен үшін. Айша, тоқташ. Менің айтайын дегенім ол емес. Мен енді жаттығып мықты болып, өзімді ғана емес, сонымен қоса сені де қорғай алатын болам. Енді Қайраттан қорықпасаң болам. Кім айтты саған мен Қайраттан қорқады деп? Оның бұл жерде ешқандай қатысы жоқ, түсіндің ба? Сен ештеңе білмейсің, Ербол. Менен аулақ жүрші. Неге Айшаға қайтадан жақында жүрсің? Қайрат ана жол саған тағы ескерт емес пе? Мүмкін мен одан кек алғым келетін шығар. Кімнен? Айшадан ба? Әлде оның бұзақ жігітінен ба? Айша маған өткен жолы сен ештеңе білмейсің деп айтты. Ол маған не түсіндіргісі келген білгім келеді. Ол Қайратты жақсы көретін айтқысы келген шығар. Мүмкін ол сені ренжіткісі келмегені солай айтқан болар. Мұрат, ана оңбағын қалай жақсы көруге болады? Ол оңбағанға біздің мектептің барлық қыздар қызға қарайды. Солай ма? Сонда Айша Қайратты жақсы көреді деп айтқым келіп тұр ғой. Қалай ойлайсың? Айша Қайратты оның мықтылығы үшін жақсы көре ме? Білмеймін, ол да мүмкін. Онда мен Қайраттан да мықты болуым керек. Шын айтайын ба, бауырым? Сен Қайраттан мықты болу үшін біраз уақыт керек. Ал ол оңай шаруа емес. Ағай, бүгін не, жаттығу болмай ма? Сен менімен бірге барасың. Жүр, кеттік. Ботина, ботина. Аллаху акбар. Ербол, мұнда менің Уәлихан деген ең мықты шәкіртім жатыр. Егер ол тірі болғанда, өзінде елді де әлемге танытар еді. Әттең. Иманды болсын аға. Неден қайтыс болып еді? Өзінің ақымақтығынан оңай ақша тапқысы келіп,
Міне енді осында. Жасырын жекпе-жекке қатысып, қайтыс болды. Заңсыз жекпе-жек дегені не екенін білесің бе? Ербол, мені жақсылап тұрып тыңда. Егер заңсыз жекпе-жек пен немесе криминалға кіретін болсаң, айтпат деме. Аямайым. Шоға, мен сізді ұятқа алдырмайым. Аған сеніңіз. Жарайды. Саған сенейін. Но күніңіз алаға. Бұл менің залым, Ербол. Үштекен, бұрын сіздің залыңыз бар екен мен білмеппін. Енді осында жаттығатын боламыз ба ғой? Әрине осында жаттығамыз. Әуелі бұл жерді ретке келтіріп алайық. Мүмкін лақтырмай ақ қоярсыз. Қанша дегенмен шәкіртіңіз болды ғой. Иә. Ол менің ең мықты шәкіртім болатын. Оған мен үміт артып едім. Бірақ болған жағдайға байланысты бұл залды мүлдем жауып тастадым. Неге? Мен мұнда екінші келмейім деп ойлағам. Бір кездері өз кәсібіме деген сенімімді жоғалттым. Қазір ше. Қайтадан келдік қой бүгін. Ербол. Бұл залды мен сен үшін аштым. Сенің табандылығың мен қайсар мінезің маған үміт берді. Енді бәрін басынан бастауға мен дайынмын. Әдем матай, қызым. Маған ұнап тұр. Саған ше? Айша, бүгін саған не болған? Неге үндемейсің? Сені көрпең тігіп жатырмын ғой. Бұл көрпенің менің бақытты болыма қандай қатысы бар ма? Ең бастысы махаббат болу керек шығар. Ал Қайрат екеміздің арамызда ондай бақыт ешқашан болмайды. Мынандай көңілмен ешқандай көрпе тіге алмайтын шығармын. Бұл көрпе менің кебінім шығар. Не деп тұрсың, а? Осыны айтуға қалай дәтің бара да? Ойымдағын айтып тұрмын, мам. Неге түсінбейсіз? Андағы көрпені қалай тіксеңіз де, мен одан бақытты болып кетпеймін. Олай деме. Одан да сен жақсы нәрсе ойла. Мен бақытты боламын деп неге ойламасқа? Тойды ойласам, денем тітіркен еді, мама. Соңғы күндерімді өткізіп жүрген сияқтым. Айша. Қызым. Сен өте сезімталсың. Айтам. Қайрат дүниеге барсам, мен өліп қалатын сияқты. Олай деме. Маған қарашы.
Мына маған қараш, мен де кезінде атастырылған жігітке тұрмысқа шықтым. Мына сенің әкеңе. Тірімін ғой? Жүрмін. Ең бақытты әйел мына мен. Қойып тамақсын. Барлығы жақсы болады. Осымен болған сияқтымыз. Зал толымен жиналды. Ербол жүністі жаттығуға дайын. Қабылданды. Рахмет. Бүгінге осы жететін шығар. Екеуміз де шаршадық. Жаттығуды ертеңнен бастаймыз. Мынаны ал. Бұл залға қалаған уақытында келуіңе болады. Ербол, есіңде болсын. Бұл зал тек мықтыларға ғана арналған. Жарайды ағай. Қанша дайындалу керек болса, соншалық дайындалам. Рахмет. Жақсы. Қане, бастаймыз. Жарайсың. Жарайсың. Қане, соққы. Мына қолыңды кішкене қисайтып қойсың. Кім? Шынтағыңды қысып ұста. Міне, дұрыс. Зеңді әуел көтер. Әуел зеңді көтер, сонан кейін көтерсің. Ұмытпа, қане. Бірейік, бір, екі, үш. Бір, екі, үш. Үшін соққын ұмытпа. Асықпа, асықпа. Зеңді көтерді ұмытпа. Әй, жарайсың. Охо, мұна зал күшті ғой. Оспановтың залы осы ма? Е, осы. Әкеме көрсетсем, сен бейтін шығар. Мен мына жерге суретке түсіп алшы. Мынау мен қалай жаттап жүрсің? Қатты емес па? Темірхан ағай мен дайындалғалы бері көп нәрсені үйрендім. Ал менің басты мақсаттарым қандай екен білгің келе ме? Қандай? Мен ең алғаш осы жерге келгенімде осында Темірхан ағайдың бұрынғы шәкірті Уәлихан Кәрімовтың суреттері тұратын. Аты таныс, әкемнен естіген сияқтымын. Әлгі заңсыз жекпе-жекке қатысып, ауруханаға жетпей қайтыс болған спортшы ма? Иә. Ол Темірханның ең жақсы көретін шәкірттерінің бірі болған. Мен де сол сияқты чемпион болып, менің де суреттерім осында әлі тұрған қалаймын. Ол мені де мақтан тұтса екен деймін. Міне менің басты мақсаттарымның бірі осы. Сенің қиялы екеніңді бұрын білмеппін бауырым. Мен де әлемді мойындатқым келеді. Бірақ спортпен емес, заңмен. Иә, жігіттер. Екеулердің мақсаттарың бір екен. Айқын көрініп тұр. Енді оны іспен дәлелдеу керек. Қалай, Ербол, дайынсың ба? Дайынмын ғой, ағай, бірақ не істеуім керек? Қалайсың әші? Амандас бәсің ғой. Сұлу ғыз, телефоныңа не болған? Қанан шарет қабарласында жауап беріңіз. Күйің қабарласқанда жауап беріп тұру керек екендігін білесің ба? Қайрат, біз әлі үйленген жоқпыз. Асық бұл. Олдың кеде жетерміз. Ал үйленгеннен кейін мен қоңырауыма жауап бермей көрші. Мен ондайдың ұнатпаймын. Не болып қалып? Не үшін хабарласып едің? Мен өзімнің ханшайымды қыдыруға шақырайын деп едім. Қашан келсем, не сабақ оқып отырасың, не ас бөлмеде ас әзірлеп отырасың. Маған уақыт бөлмей кеттің. Үйленбей тұрып, бір қыдырып қайтайықшы. Басқа күні қыдырайықшы, Қайрат. Жоқ, бүгін қыдырамыз. Ал үйленгеннен кейін менің әйелім үйде отыратын болады. Қайрат, келген қандай жақсы болды. Өзіме домашы сөйлесім бұдым. Сұмай. Бағырым сұрым. Отыр. Ал бастаңдар.
Жарайсың. Сен естеп жатсың? Айша екеуінің тойларын туралы айтып жүрегін естедім. Онда тұрған не бар? Өзіңіз келісіміңіз бердіңіз емес пе? Бердім. Бірақ әке ретінде жалғыз қызымның болашағына алаңдаулымын. Айша менімен бақытты болады. Мен сізге сөз берем. Түсінікті. Сонда болашақта менің қызымды қандай ақшамен асырамасың? Сен жұмыссызсың ғой, оны бәріміз білеміз. Ол уақыт шығу, кейін істейм. Қайрат, сен ренжіме. Мен қызымның аш қалмауына көзім жеткізуім керек. Ал ер жігіттің жұмыссыз жүргені жараспайды. Түсінем аға. Отбасымның бақытты болу менің міндетім. Мен де жақсы өмір сүргім келеді. Дұрыс. Енді жақсылап тұрып, осы туралы сен ойлан. Аға, мен шынымды айтсам, айлықтан айлыққа дейін тиын санап өмір сүрудің қандай екенін жақсы білем. Және мен оған жол бермеймін. Оо. Сен қалай сенімді сөйлеп отырсың? Сен жұмыссызсың. Болашақта қалай сен баршылықта өмір сүремейсің? Сен әлі баласың ғой. Түкті де түсінбейсің. Оған алаң болмаңыз. Менің жоспарларым бар. Сен не істеп жатсың? Мен саған солай төбелесіп үйреттім бе? Жоқ, үйреткен жоқсыз. Онда неге шынтағыңмен ұрасың? Олай істеуге болмайтынын білесің ғой. Иә, білем. Саған кім оны көрсетті? Кім үйретті? Ешкім үйреткен жоқ. Мен оны өзім видеодан қарап үйреніп алдым. Сонда мен бар жаным салып сені жаттықтырып жүрмін. Ал сен болсаң, қайдағы бір видеодан сабақ алып жүрсің. Ербол, енді мен саған сабақ бермеймін. Кет, құры бұл жерден көзіме көрінбе! Аға, мен бұны жеңу үшін істеген жоқпын ба? Жеңіске жету үшін барлық тәсілді қолдана беруге болмайды. Сіз өзіңіз айтқан жоқсыз ба, ең бастысы жеңсең болды деп? Сен мен дұрыс түсінбеген екенсің. Өкінішті ақ, ақымақ адам ғана жеңіске жету үшін өзінің намысын бәске тігеді. Алмаған намыссыз өтірікші адам керек емес. Мен бапкер оған болмаймын. Ағай, жарайды, кешіріңізші, мен қатемді түсіндім, мойындаймын. Маған тағы бір мүмкіндік беріңізші. Мен енді олай жасамаймын. Менен емес. Дидардан сұра кешірімді. Мен сені не үшін жақсы көретінімді білесің бе, сұлуым? Үндемей отыратыныңды. Көп сөйлейтін адамдарды жек көрем. Кір. Қайырлы шығыңыз. Мен есім жаннан келіп тұрмын. Сізге ескертіп қоямын деген болатын. Маған жұмыс керек. Не деп міңгірлеп тұрсың? Ақыры келдің бе, кір? Ертеңге қалдыруға болмады ма? Бүгін бітер, ертеңге қалдырғым келмейді. Естідің бе? Бізге қандай ақылды жігіттер келеді. Рингте де осындай ақылдысың ба? Баспен жұмыс жасайсың ба? Иә. Жұмыс керек қой? Иә, жұмыс керек. Қолыңа не келеді? Бәрі келеді. Жарайды. Есім жан мені ешқашан ұятқа қалдырмаған. Қолыңнан келетініңді көрсет. Дидар, кешіріңізші, мен олай болады деп ойлаған жоқпын. Қалай болады деп ойладың?
әлдене төбелес алаңында жүрін деп ойлайсың ба? Жоқ. Рингте жүргенді білдім ғой. Білдің ғой? Онда неге шынтақпен ұрасың? Алып кетші мынаны. Енді клубтың қожайыны мен жұмыс қалмайды. Әрине беті бұт шыққан жұмысшы кімге керек? Әлде мен бала шағам сен бағасың ба? Аға, мен мына жерде нені дұрыс жасаған жоқпын? Ендігіде біреуге кесім тигізер алдында кейін оны оп-оңай түзетуге сенімді болуың керек. Әйтпесе мынаның бәрі ештеңеге керек емес. Ол қалай сонда? Мен Дидардан кешірім сұрағанда оның беті емделіп кетпейді ғой? Міне осыны есіңе сақтап ал. Ал, басымен жұмыс істейтін ақылдым. Сенің басты мақсатың жеңіл болмаса да, біраз уақыт болсын бұнаған қарсы тұру. Соның өзі бізге үлкен жеңіс болмақ. Рингте спортшылар ауысатын болды. Марат Болатовтың орнына Қайрат Самжанов шығады. Спортшылар ортаға. Басты жақтан, шатақпен ол болмайды. Жатқан кезде теуі де болмайды. Шешең риза болатын болды. Нал айта бір. Әке. Өтінем. Мені күштеп тұрмысқа бермегіңіздер үш. Мен Қайратқа тұрмысқа шыққым келмейді, әке. Қызым ал. Жоғаным мағзиялы. Сенің кішкентайсың. Ондай дәлі түсінбейсің бе? Қайрат жақсы жігіт. Бізбен араласып тұрады. Жанұямызбен бұрыннан бері араласамыз. Енді бақытты көтересіңдер енді. Бақытты болмаймыз, әке. Неге түсінбейсіз? Мен одан қорқам. Жаныма. Енді екеуің әлем бір-бірлеріңді түсініпте көрген жоқсыңдар ма? Уақыт керек ол үшін. Мен Қайратты жақсы танимын, әке. Оны көрсем денем тітіркенеді. Түшін айтам. Сен бір қайдағы бір жоқты сөздерді осы тауып аласың. Жаныма, мен сенің болашағың жақсы болғаны, бақытты болғанын қалаймын ғой. Білем. Мен сонан соң Қайратты мынандай жас кезінен білемін ғой. Көз алдымда өсті. Енді саған қарағанда мен жақсы білем. Анасын айтшы, Шолпан. Сені туған қызындай көреді. Олай емес, әке. Жарайды, қызым. Онда олай болсын. Мен бұдан былай. Қандай шешім қабылдасам да, бәрі сенің бақытың үшін болады. Түсіндің бе? Келістік қой. Спортшы дайынсың ба? Спортшы дайынсың ба? Бірінші кезең. Файт! Сағанда таңғалдым. Негіз ол кісінікі де дұрыс емес қой. Сен нені айтып жатсың, Мұрат? Өй, бағанағын айтам. Сен Дидар жеңдің емес па? Ал ол кісі болса, оны байқамаған бола салды.
мақтағанның орнына ұрысқан несі? Сен дұрыс түсінбеген сияқтысың. Ағайдың маған ұрысқаны өте орынды болды. Неге? Несі дұрыс? Ербол, мен сені тағы да түсінбедім. Анау видеоны әкеме көрсетсем таң қалатын шығар, ә? Ол видеоны өшіріп таста. Мақтанатын ештеңесі жоқ. Қалай? Ербол, неге? Бұл сенің алғашқы жекпе-жегің емес пе? Өшір дедім ғой саған. Ол жекпе-жек мен үшін үлкен сабақ болды. Және мен енді ондай қателіктерге бармаймын. Жарайды. Сүрт. Кірді жек көрем. Сенің төбелесіңді көрдім, жігітім. Маған ұнады. Маған жұмыс бересіз бе? Рингте тыйым салынған әдістерді қолданғанымды білесің бе? Білем. Ол үшін кешірерсіз. Өзім істей алмай кеттім. Екінші қайта алмайды. Жарайды. Оған уайымдама. Қарсыластың қателігі сол әдістерді бірінші болып жасамағаны да болды. Маған жеңіс маңызды. Қандай жолмен жеткен маңызды емес. Алатын болдыңыз. Әрине алам. Ұнадың. Қаны бері кел. Әй, баламай, мектеп бітірейін деп жатсың. Әрің үшін қалыстық бөле алмайсың, ә? Рингке қалыстық құлдық қажет жоқ. Рингтің не қасы бар бұл жөнді? Сен болашақта дәрігер боласың. Сол кезде менің осы сөздерім бесің алып жүресің. Қара мені. Бұлай айналдырасың да? Сосын мұнаны бұлай... Әке қайттан бастадыңыз ба? Біз бұл жайында сөйлестік қой. Бәрі дұрыс болама. Сенің қалай ер жеткеніңді байқамайды қаппын. Мен енді үлкен азамат болдың. Анаңның осы күнге жетпей кеткені өкінішті әрине. Сенің отырыңды көргенде, барқым қалай қонар еді. Қойыңыз шеге, бүгін маңызды күн. Көңіл күйіңіз түсірмеңізші. Дұрыс айтасың. Қой тездетейік. Әпсел бірмей аламыз. Ал енді түлектерімізге аттестат беру рәсімін бастайық. Сахнаға Мұрат Смағұловты шақырамыз. Ал, Мұрат, болашақтағы жоспарларыңмен бөлсең, оқуға қайда тапсыратыныңды шешкен боларсың. Әрине, мен болашақта заңгер болам. Егер көмек керек болып жатса, хабарласасыздар ғой. Міне, құрметті әріптестер, болашақта өз заңгеріміз болатын болды. Сахнаға Ербол Жүнісовті шақырамыз. Балалар, Ербол өз сауалнамасында медицина академиясына тапсырамын деп жазыпты. Бізге жақсы дәрігерлер керек. Ал Ербол, сөз кезек өзіңде. Мен негізі ол жаққа тапсырамын ба, әлде тапсырмаймын ба, әлі белгісіз. Ол сауалнаманы мен осыдан жарты жыл бұрын жазған болатынмын. Дегенмен де барлықтарыңыздың денсаулықтарыңыз мықты болсын. Өзіме де сіздерге де тілейтінім сол. Айша Батырханқызы,
құрметті ата-аналар, оқушылар, бәріңізді мектебіміздің холына өтулеріңізді сұраймын. Түлектерімізге арналған фотокөрмені тамашалайсыздар. Көрсетілімнен кейін сіздерді банкет пен дискотекаға шақырамыз. Суретке түсесіздер, бәріңіз келіңіздер. Дискотека дей ма? Жақсы болды ғой. Жақсы болды. Сіз кеттік енді. Ал десе қарай. Кімді не істеп отырсыз? Қолға бармайсыз ба? Қазір барлық қызықтың бәрі сол жақта болады. Мен онда бармай қояйын балам. Анаң қайтыс болғалы бері ондай көңіл көтеретін жерлерге барғым да келмейді. Оны өзің де жақсы білесің. Я білемін. Онда мен де бармай. Жоқ, сен бар. Барғаным дұрыс. Тек сен бағымнан айтшы. Жаңа сен сахнаға шыққанда не дедің? Шынымен жоспарларың өзгеріп кетті ме, жоқ әлде қобалжығанын айта салдың? Әке, мен қобалжыған жоқпын. Демек жоспарың өзгерді де. Ербол, келсейші бізге. Суретке түсеміз, кел. Қаз барам. Әке, кейін сөйлесейші. Келген, кейін. Сенің кейінің белгілі. Өз дегенім істейтін болдым да. Бұл мәселе неге барып шешейікші, әке. Уәде берем. Келістік қой. Ербол, келсейші бұл. Кел. Мен шынымен түсінбей тұрсың, жоқ әлде әдейі ақымақ болып тұрсың ба? Соқыр сияқты әлгі жексұрынға барып соғылдың, ол әзі аты сәтін көтеріп бермек болдың. Сен бүкіл адамның көзінше менің абыройым түсірдің. Не істедім мен сонда, Қайрат? Оны қақып кеткен мен болдым, сол үшін көмектескім келді. Сен оны айналып өтуің керек еді. Мен саған ескерттім ғой. Ұмытып қалдың ба, жоқ әлде әдейі жасадың ба? Қайрат, мен тыңдашы. Сен араласпа. Мен саған ескертемін. Бүгіннен бастап менің айтқаныммен жүретін боласың. Түсіндің ба? Содан кейін әлгі жексұрынның қасына сені тағы бір рет көретін болсам. Мен таңғалдым. Сен мұндайды күтпеймін. Сен жерін алатын әдетің бар, Қайрат. Асықпай қой. Бәрібір көмектеспейді. Сен барлық үшін дұрыстап жауап беретін боласың. Мен саған араласпа деп ескерткем. Онда мен де саған ескертейін. Бұдан кейін Айшаға қолым үштетін болса, өлтіремін. Бүгін бөргенім тек бер жағына болды.